Елдегі әрбір үшінші отбасыда логопед көмегінің қажет ететін бала бар. Мамандар осылай деп дабыл қағып отыр. Оның үстінде салада логопедтердің тапшылығы байқалады, яғни 3000-нан аса маман қажет. Бұдан бөлек инсульт алған науқастар да осы мамандармен жұмыс істейді. Мәселе қалай шешілмек? Тілші репортажы. Тараздық Салтанат Берік қызының ұлы 4 жаста, алғаш рет сөйлеу дамуының кешігуін 2 жасында байқаған, дабыл қаққан ана бірінші педиатрға жүгініп, кейін оның нұсқауымен невропатолог және логопедке барған. Қазір бала тіпті сөйлем құралады екен. Мұндай жетістікке мамандардың септігі зор, дейді ол. Кеш сөйледі, 2 жасынан бастап біз осындай центрлерді қарастырдық. Уже сөйлеу кешігуі деп жатқасын. Логопед дефектологтармен жұмыс жасап, қазір Аллаға шүкір, баламыз 4,5-да, 2,5 жыл жұмыс жасадық. Қазір жақсы сөйлейді, балабақшаға барамыз. Бәрі оңалғанымен Салтанат Берік қызы баласын әлде арнай түзету орталығына алып келіп жүр. 4 сағаттық еміне ай сайын 150 мың теңге жұмсайды. Бірақ мекеме мамандары қаражаттың ақталатынын айтады. Себебі мұнда әр балаға диагнозының күрделілігіне қарай арнайы емдеу әдісі қолданылады. Сол балаларға біз кешенді түрде көмек жүргіземіз. Және де біздің орталықта, қазіргі екі орталықта 60-қа жуық балаға психологиялық педагогикалық түзету көмегін береміз, және де ол балалармен 30-ға жуық маман жұмыс жасайды. Және де біздің орталықтың ерекшелігі, біз ABA әдісін қолданамыз, яғни баланың 3 айға арналған жеке дамыту бағдарламасы құрылады. Бір бала 3 ай алуы мүмкін, бір бала 1 жыл коррекция алуы мүмкін, соған байланысты біршама мектепке, балабақшаға кетіп жатқан балаларымыз бар. Орталық басшысының айтуынша, қазір әрбір үшінші отбасыда логопед көмегін қажет ететін бала бар. Сондықтан тілін икемге келтіру емін алатындардың қарасы қалың. Бұл орталық жылына 100-ден астам бала қабылдайды. Ал кезек күтіп тұрған отбасылар резервке енгізілген. 60-қа жуық бала келіп кетіп айналып отырады. Себебі екі орталықтың сыйымдылығы 60 балаға арналған болғандықтан, бізде резервте 3-4 айлап ата-аналар өз уақыттарын, кезектерін күтеді. Өйткені бір баланы алған кейін біз онымен ол баланы нәтижеге шығару үшін 2 ай жұмыс жасаймыз, немесе 1 жыл жұмыс жасаймыз, ата-аналар орын босағанына қарай күтеді. Бір жастағы баланың сөздік қорында әке, ана, әже, су, бер секілді кем дегенде 10 сөз болуы керек. Бірақ соның өзін айта алмай, баласының тіл қатпайтынына шағымданатын ата-аналар көбейген. Қазір республикада 200 мыңнан астам ерекше білімді қажет ететін бала бар. Оның 60 мыңнан астамы тіл мүкістігімен тіркелген. Бұл логопед дефектологтардың маңызын айшықтап тұр. Балалардың барлығына тегін Қазақстан республикасында тегін көмек түрі көрсетілген. Ең бірінші ата-аналар ПМПК-ға жүгіну қажет. Егер де мемлекеттік мекемеден көмек алғысы келетін болса, міндетті түрде ПМПК-ға жүгіну керек. ПМПК-ның басты қызметі баланың оқуда қиындықтарын анықтап, оларды мекемелерге білім беру ұйымдарына жіберу. Қазір мүмкіндігі шектеулі балаларды оқыту үшін балабақшалардың 69%-ында, мектептердің 88%, ал колледждердің 80%-ында жағдай жасалған. Білім ордаларында арнайы жабдықталған 1000-нан астам кабинет бар. Балаларды оқыту, тәрбиелеу және оңалтуды 400-ден аса білім ұйымы жүзеге асырады. Бірақ сонда да логопедтерге сұраныс жоғары, қажеттілік 3000-нан асады, дейді ведомство өкілі. Қазір жауапты министрліктер мәселенің шешу жолын қарастырып жатыр. Білім беру ұйымдарында 5000-ға жуық логопед жұмыс жасап жатыр. Олар жаңа ПМПК-ның нәтижесінде барып, жаңа логопедтің көмегін алып, сол қызметті көрсетіп жатқан логопед. Кез келгенін қазір отбасында жаңа балалардың сөйлеу тілін кешеуілдеуіне қатысты логопедке деген қажеттілік өте жоғары. Бізде енді ұлттық білім беру директоры қоры бар. Сол жерде жаңа жергілікті атқарушы органдар өздеріне қажетті мамандардың қажеттілігін толықтырады. Сол қордың мәліметі бойынша қазір бізде 3,5 мыңға жуық арнайы маманға деген қажеттілік бар. Логопедтер тек балаға емес, ересектерге де көмек көрсетеді. Яғни олар инсульт алғаннан кейін сөйлеу қабілетін жоғалтқан науқастармен жұмыс істейді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше, ол қазір мүгедектік тудырып, өлімге әкелетін аурулардың алдыңғы қатарында тұр. Біздің елімізде жыл сайын 40 мыңнан астам адам инсульт алады. Күніне 8-9 науқастан, кейде болады 12-13 науқастан, бұл әртүрлі. Сөйлеу тілінің бұзылса, дизартрияға шалдыққан науқастар. Афазияға шалдыққан науқастарда бізде көбінесе жартылай немесе сөйлеу тілін толықтай жоғалтуы науқастардың. Сол барысында біз реабилитациялық коррекциялық жұмыстар жүргіземіз. Бір ғана ауруханаға күніне орта есеппен 10 науқасқа дейін инсультпен түседі. Оның әрбіріне логопед қажет. Ал штаттық режимде тек саусақпен санарлық маман жұмыс істейді. Альмира Оразбай, Қанат Махмудов, 24 кезет.